Амансыздар ма? Қалдарыңыз қалай? Онлайн сабағымызға қош келдіңіздер. Біз әдеттегідей сабағымызды жалғастырамыз. Көріп отырғандарыңыздай, бүгінгі тақырыбымыз қан айналым жүйесі. Бұл енді анатомиядағы маңызды тақырыптардың бірі. Қан айналым жүйесі, яғни жүрек және қан тамырлардың құрылысымен танысамыз, ерекшеліктерімен танысатын боламыз. Қан айналым мүшелері, яғни қан адам ағзасында үздіксіз қозғалыста болады. Сол себепті қан адамның денесіне бүкіл және оттекті, қоректікті тасымалдайды. Сондықтан да, яғни тасымалдаушы жүйесі деп атаймыз. Біз енді асқорытуда өткенде де білеміз, енді асқорытуда ас толық, ас ішекте сіңіп болады, қайда қанға сіңеді. Ал енді сүйек кеміктерінде қан жасушалар жасалады. Демек қанның құрамында қан жасушасы, яғни қан плазмасы болады. Қан плазмасының құрамында нәріз болады, көмірсу болады, май текті заттар болады, минералды тұздар болады деген сияқты. Көп бөлігі су алып жатады. Енді оның барлығын біз қанның құрамын өткен кезде айтқан болатынбыз. Енді сол қанның қанды бүкіл дене бойына жеткізу керек. Оны осы қан тамырлар жеткізеді. Ал қанды денеге айдайтын ол жүрек болып саналады. Былайша айтқанда адамның қан айналым жүйесі не дейтін болсақ, жүрек және қан тамырлардан тұрады. Енді барлық заттарды жеткізеді, және газ тасымалдайды. Білеміз біз тыныс алу жүйесіне өткен кезде де естеріңізге салсаңыздар болады. Біз оттегін сіміріп көмірсу газын шығарамыз. Сол оттегін сіміргеннен кейін бұл жерде енді ана өкпеде, өкпенің альвеолалары дейміз ғой, өкпе көпіршіктерінде, яғни газ алмаса да көмірсу газынан арылып оттегіні артерия қанына береді. Сол оттегі қан ол бүкіл мүшелерге, жасушаларға сол оттегіні жеткізеді. Енді жасушалар қайтадан және көмірсу газын өңдеп береді, оны қайтадан өкпеге алып келеді. Бір сөзбен айтқанда, газ алмасу, зат алмасу осының барлығы қан тамырлары арқылы жүріледі. Енді жалпы қан айналым жүйесі дегенде біз жүрек және қан тамырлардың құрылысын білуіміз керек. Қан айналым жүйесінің орталығы жүрек. Адамның кеуде қуысында орналасқан, білесіздер. Яғни жүрек бұлшық етті мүше, қандай бұлшық етті мүше? Көлденең жолақты бұлшық етке жатады. Бірақ көлденең жолақты бұлшық етке жатқанмен ол қанға бұлшық етте көлденең жолақты бұлшық етке жатпай ғой. Одан басты айырмашылық жүрек өзін өзі реттей алады, автономды. Яғни адамның еркінен тыс жиырылады. Енді осы жүрек кеуде қуысының сол жағында орналасқан, екі өкпенің арасында орналасқан, әсіресе сол жақ өкпеге біршама жақын орналасқан, сондықтан сол жақ өкпеде сәл ойық бар, білесіздер, иә. Кішілеу болып келеді. Жүрек жалпы адамның моторы деп айтсақ болады, орталығы моторы. Бүкіл қанды қан жасамайды, жүрек қан жасамайды. Жүрек қанды айдайды. Жоғарғы нафор қысыммен қанды бүкіл денеге айдайды. Ал оны тарататын қан тамырлар болып саналады. Сондықтан да жүректің және циклы, босаңсуы, бұны өзіндік ерекшеліктері бар. Ересек адамдарда жүректің салмағы 250-300 грамм дейді. Енді жүректің мына жалпақ бөлігін негізі сүйірлеу бөлігін ұшы деп атаймыз. Жүректің бір жұпжұқа сыртында қабаты болады, оны перикард деп атаймыз. Біз өкпеде өкпенің жұқа қабатын флевра деп атадық қой, ал жүректе ол перикард болып саналады. Енді осы жүрек перикард дейміз, немесе жүрек үлпершегі деп атаймыз, үлпершегі жұқа қабаты. Осы жүрек үлпершегі мен жүректің арасында кеңістік болады, ода сұйықтық болады. Оның ерекшелігі жүректің еркін жиылуына жағдай жасау үшін. Сондықтан және жүрек қабы деп айтамыз, ол перикард. Перикард пен жүректің аралығында қуыстық болады, оның ішінде сұйықтық болады. Бұл енді жүректің және жиылуына жағдай жасау үшін керек. Бұндай да сұрақтар болып жатады тесттерде. Жалпы айтамыз, адамда ең маңызды бөлік ол жүрек. Әр нәрсенің орталығы бар. Мысалы, ас қорытудың орталығы бауыр дейміз, зәр шығару орталығы бүйрек дейміз, дәл сол сияқты қан айналым жүйесінің орталығы ол жүрек болып саналады. Мынандай да сөз бар, білесіздер. Адам жүректі татпасады, қараяды деп айтады, иә. Адам көбірек аузынан жаман сөз шығатын болса, жүрек татпасады екен. Ал жақсы сөз айтқан сайын, жақсы іс-әрекет істеген сайын жүрек нұрланады дейді. Бұл да шынымен де, өйткені жүрек гуморалдық және жүйкелік жолмен реттеледі.
Эн жүрөктүн үч кабаттан турат жүрөк. Сырткы кабатын эпикард деп атайбыз. Эпикард сырткы кабаты. Бул дәнекер улпасынан турат. Ал ортаңгы кабатын миокард деп атайбыз. Миокард булчук эттик кабатынан турат. Осы миокард биршама жаксы жетилген, калың болуп келеди. Өткөн булчук эт жирилип болсаңсыйды го. Осы миокардка байланыштуу болот. Ал ішкі қабаты эндокард дейміз, бұл эпителий ұлпасынан тұрады. Білесіздер, эпителий ұлпасы, яғни ішкі мүшелердің ішкі жағын астарлап жатады. Эндокард эпителий ұлпасынан тұрады. Адамның жүрегі төрт қуыста. Екі жүрекше, екі қарыншадан тұрады. Екі, не қарап отырсаңыздар, мұнда бір қарынша. Мында бір қарынша, және екі жүрекші. Жүрекшенің сыртында мынандай айқұлағы болады, құлақшасы деп айтамыз. Сондықтан жүрекшесі дейді, құлақшасы дейді, ол енді бірге жүреді, жүрекші мен құлақша. Демек, адамның жүрегі төрт қуысты екен, және осы екі қарыншаның арасын жұқа сайтша дейміз, немесе ферде бөліп тұрады. Қан араласпас үшін ортасында пердемен бөлінген. Сайша дейміз, немесе перделермен бөлінген. Сонымен бірге, оң жақ жүрекше мен оң жақ қарыншаның арасы, үш жақтаулы клапан бар. Үш жақтаулы қақпақшалар дейміз, немесе үш жақтаулы клапандар бар. Ал сол жақта қос жақтаулы клапан бар, екі жақтаулы клапан. Немесе қақпақшалар деп айтамыз. Бұл деп отырғанымыз, бұның маңызы клапандар. Қан келгеннен кейін ол қан кері қайтып кетпес үшін. Қан келгенде жабылып қалады. Осы. Яғни кен қанның кері бағытта жібермейді, кері бағытқа жібермейді. Енді жүректе жаңа айттық, мына жұқа қабатын перикард деп атаймыз. Жүректің сыртында көптеген қан тамырлар орналасқан. Сол қан тамырлардың ішінде жалпы ең ірі қан тамыры ол артерия қан тамыры. Аорта, аорта дейміз, қолқа тамыр деп атаймыз, ең ірі қан тамыр. Ол жүректен және оттеке қанды алып шығады. Ал одан кейінгі ірі қан тамырлар бар, өкпе артериясы, және жоғарғы қуысты вена, төмен қуысты вена дейміз. Яғни жоғарғы қуысты вена жоғарғы мүшелерге қан жеткізеді, ал төмен қуысты вена төменгі жақтағы мүшелерге. Жоғарғы қуысты деп отырмыз, жүректен жоғарғы бөліктерді білеміз, яғни кеуде бөлігі, мойын, бас бөлік деген сияқты. Енді жүректің циклы фазасы дейік, немесе жүректің бір рет босаңсып жерілуі. Бұны жүректің циклы деп атаймыз, немесе жүректің фазасы деп айтамыз. Жүрек бір рет соғады ғой міне, бұл барысты жүректің циклы деп атаймыз. Енді осыған керек, ең бірінші рет дейді, жүрекшелер жиырылады екен, яғни жүрекшелердің ситуласы деп атаймыз, немесе жүрекшелердің жиырылуы. Бірінші рет жүрекшелер жиырылады, екінші рет қарыншалар жиырылады, үшінші рет жүрек босаңсыйды, яғни қарыншаларда жүрекшелерде босаңсыйды. Бұны жүректің босаңсуы деп атаймыз. Бірінші рет жүрекшелердің жиырылуына 0.1 секунд уақыт кетеді, ал екінші рет қарыншалардың жиырылуына 0.3 секунд уақыт кетеді. Ал босаңсуға 0.4 секунд уақыт кетеді. Сондықтан жалпы жүректің бір рет соғуына 0.8 секунд уақыт кетеді. Енді орта есеппен ересек адамдарда жүректің қалыпты жағдайда минутына 65-75 рет соғады екен есептейтін болсақ. Тыныштық жағдайда жүректің жиілігі баяулайды. Енді жалпы жүректің жұмысын реттетеді, әсер етеді, яғни вегетативті жүйке жүйесі, білесіздер, симпатикалық және парасимпатикалық жағдай бар. Симпатикалық үдетеді, яғни жүректің жұмысын күшейтеді, қан қысымды тарылтады, қан қысымды жоғары арттырады, қан тамырды тарылтады деген сияқты. Яғни гумуралдық жолмен және гумуралдық жолмен реттеледі жүректің жұмысы. Ал енді жүректің жұмысына әсер ететін гормондар гипофиз гормоны, вазопрессин, қалқанша без, яғни қалқанша безінен бөлінетін гормон, тироксин гормондар, бұлардың барлығы яғни жүректің күшейтеді.
симпатикалык әсер жасайды. Және көңіл-күй гормоны адреналин, мысалы, бірден нәрседен шошып кетсеңіз, немесе уайымдасаңыз, жүрегіңіз көбірек соғады, атқалақтап тулайды. Бұның барлығы осы гормондардың әсері. Енді жүректің жиылуын арттырумен бірге, мен қатар жүректің қозғыштығы мен өткізгіштігін жоғарылатады кальций иондары. Кальций жүректің жұмысын күшейтеді, ал калий баяулатады дейміз. Осы тестте де көп келеді, білесіздер иә. Кальций арттырады, калий баяулатады. Енді қан тамырлардың құрылысына келейік. Қан тамырлар адамда үш түрлі қан тамырлар бар. Біреуі артерия, капилляр, вена. Артерия деп отырғанбыз сала тамыр деп аталады қазақша. Ал капилляр қыл тамыр дейміз, ұсақ тамыр немесе қыл тамыр деп айтамыз. Вена көк тамыр. Енді салыстырып көрейік жалпы. Артерия мен вена яғни үш қабаттан тұрады. Сыртқысы тығыз дәнекер ұлпасынан тұратын қабат, негізгі қызметін қарап отырсаңыздар, сыртқысы дәнекер ұлпасынан тұратын қабат. Екеуінде де бар, венада бар және артерияда бар. Ол негізгі қызметі дәнекер ұлпасынан қабатының қызметі қан тамырларға пішін, мықтылық, серпімділік қасиет беру. Ал екіншісі ортаңғы қабаты. Ортаңғы қабаты бірыңғай салалы бұлшық еттен тұрады. Бірыңғай салалы бұлшық еттен тұрады. Бұл қызметі қан қысымды өзгерген кезде қан тамырларды кеңейтіп, тарылтады, серпімділік береді. Бірақ артерия мен венада бір айырмашылық бар. Яғни артерияда осы бірыңғай салалы бұлшық ет қабаты өте қалың болады, жақсы жетілген болады, ал венада ол жұқа болады. Сол себепті артерияда қысым жоғары, ал венада қысым төмен болады. Өйткені қысым жоғары қысымға мықты төзу үшін осы артерияның бірыңғай салалы бұлшық ет қабаты қалың болады. Бұл тесттерде келеді, білесіздер. Ал ішкі қабаты эпителий ұлпасынан тұрады. Оның негізгі қызметі үйкөлісті азайту, қосымша беріктік беру. Бірақ тек қана бір қабаттан тұратын қан жасушасы десе біз капилляр, яғни ұсақ тамырларды айтамыз. Ол тек қана эпителий ұлпасынан тұрады, бір ғана қабаттан тұрады. Ал вена мен артерия үш қабаттан тұрады, бірақ ол екеуінің де өзіндік айырмашылығы болды. Қай қабатында айырмашылық болды? Ортаңғы қабатында. Яғни артерияның ортаңғы қабаты, яғни бұлшық ет қабаты жақсы жетілген, ал венада ол жұқа болады. Жақсы қан тамырларды арғай салыстыра көрейік. Мысалы, артерия немесе сала тамыр деп атаймыз. Артерия жалпы жүректен оттекке қан қанды алып шығады. Қолқа артериясы, ең ірі артерия қолқа артериясы болады. Ол енді оттекке қан қанды алып шығады да, бүкіл мүшеге жеткізеді, таратады. Сол барыста, яғни соңында бұл вена қанына айналады. Жүрекке вена қанына қаныққан қан болып қайтып келеді. Яғни сол жақ қарыншадан шығып, оң жақ қарыншаға қайтып келеді. Сонымен бірге артерия қабырғасы қалың болады деп айттық. Терінің терең жерінде орналасқан, қысымы жоғары болады. Оттекке қаныққан болады ерекшелігі. Үш қабаттан тұрады. Ең ірі артерия айттық, қолқа артериясы және өкпе артериясы болып саналады. Ал вена көк тамыр деп атаймыз. Бұл денеге жүрекке от көмірсіл газіне қаныққан қанды алып келетін қан тамыр вена. Мына жерде қарап отырсаңыздар, мына артерия шығады да, сосын екеуін жалғастырады капилляр ұсақ тамырлар. Сосын вена, яғни көмірсіл газіне қаныққан қанға айналады. Ол барып қайтадан жүрекке келеді. Венаның көмірсіл газіне қаныққан себепті оны көк тамыр деп атаймыз. Сонымен бірге теріге жақын орналасады, ортаңғы қабаты жұқа болады дерек, және қысымы төмен болады. Сонымен бірге венада мынадай жақтаулар немесе қақпақшалар бар. Жарты ай тәрізді қақпақшасы бар. Бұл артерияда жоқ, капиллярда жоқ, тек қана венада бар. Үш қабаттан тұрады, бұлшық ет қабаты жұқа әлсіз дедік. Ең ірі вена жоғары төмен қуысты венасы, яғни жүректің жоғарғы төменгі қуысты венасы. Және төрт өкпе веналар. Ал енді капилляр, қыл тамыр, ұсақ тамыр, бұл енді артерия мен венаның бір-бірімен байланыстыратын тамыр, газ алмасу мен зат алмасуды қамтамасыз ететін жіңішке тамыр.
Артерия мен венаны байланыстырат бір-бірімен. Және осы капилляр адамның денесінің бүкіл жері торлап жатқан қан тамыр қайсы десе, біз капиллярды айтамыз. Өйткені ол барлық жерде кездеседі. Яғни барлық мүшелерде тармақталған, тор тәрізді орналасқан қан қысым өте төмен болады. Бір қабаттан тұрады деп айттық, эпителий ұлпасынан тұрады. Қабырғасы өте жұқа, өкпеде вена қанының артерия қанына айналдырады. Вена қанын артерия қанына айналдырады. Өкпенің, білесіздер, өкпенің құрылысының ішінде әсіресе газ алмасатын бөлік қайсы еді? Альвеола. Альвеоланың сыртын, білесіздер, ұсақ қан тамырлары капилляр торлап жатады. Осы жерде газ алмасу жүріледі. Яғни, осы жерде және өкпе венасы артерия қанына айналады. Қан айналым жүйесі. Енді жалпы қан айналым жүйесі ең алғашқы бірінші рет қан айналым жүйесі немесе үлкен қан айналым жүйесі ол кімде пайда болды десе, шұбалшаңда пайда болды, жауын құртында. Яғни тұйық қан айналым жүйесі. Ал одан кейін екінші реттік қан айналым жүйесі, кіші қан айналым жүйесі кімдерде пайда болды дейтін болсақ, қосмекенділерде пайда болды. Бұны ұмытпаңыздар. Ал осы қан айналым жүйесін ашқан 17-ші ғасырда алғаш осы қан айналым жүйесін ашқан Гарвей деген ғалым. Қан айналым адамда екі түрлі қан айналым бар. Үлкен және кіші қан айналым шеңбері. Үлкен және кіші қан айналым шеңбері. Жақсы, осы екеуін салыстырып көрейік. Үлкен қан айналым шеңбері қайдан шығады? Үлкен қан айналым шеңбері яғни сол жақ қарыншадан шығып, көріп отырсыздар ғой, сол жақ қарыншадан шығып, міне, сол жақ қарыншадан шығып, әрте оттекке қан. Бұлай бүкіл денені айланып, соңында ол вена қанына айналады. Айналады да, оң жақ жүрекшеге кеп құяды. Сол жақ қарыншадан шығып, оң жақ жүрекшеге кеп құяды. Бағыты солай. Сол жақ қарыншадан оң жақ жүрекшеге. Енді осы үлкен қан айналым шеңберіне кететін уақыт 23 секунд. Ал ол бүкіл денеге айналады. Бүкіл денені айналады. Ал кіші қан айналым шеңбері, оны өкпелік айналым деп атаймыз. Яғни көмірсіл газіне қанды алып келді ғой. Көмірсіл газы бар қанды алып келгеннен кейін ол көмірсіл газы бар қан не? Оң жақ қарыншадан. Бұл жерде енді оң жақ қарынша деп тұрмыз, оң жақ қарыншадан шығып өкпені айналып, өкпеде енді міне қараңыздаршы, көмірсіл газіне қаныққан вена қаны енді ол арылады, альвеолларға келеді, артерия қанына арылады. Бұл жерде арылады да ол қайтадан қаныққан оттегіне қаныққан артерия қаны болып қайтадан, яғни сол жақ қарыншаға келіп құйылады. Демек, кіші қан айналым шеңберінің бағыты қайсы дейтін болсақ, оң жақ қарыншадан сол жақ жүрекшеге. Оң жақ қарыншадан шығып, сол жақ жүрекшеге келіп құйылады. Үлкен қан айналым шеңбері сол жақ қарыншадан оң жақ жүрекшеге, кіші қан айналым шеңбері оң жақ қарыншадан сол жақ жүрекшеге. Енді кіші қан айналым шеңберін өкпелік айналым деп атаймыз. Екінші аты бар өкпелік айналым. Ол тек қана өкпені айналады. Және оған кететін уақыт 0.4 секунд. Сондықтан жалпы қан айналым жүйесіне кететін уақыт 27 секунд деп айтамыз. Секунд болады. Бұл жерде енді қараңыздар, қан айналым жүйесі салыстырайық балықтарда. Балықтарда тұйық қан айналым жүйесі балықтардың жүрегі екі қуысты, бір жүрекше бір қарыншадан тұрады, ал жүрегінен ағып өтетін қан қандай ғана вена қаны болып саналады. Өйткені балықтар суда тіршілік етеді, сондықтан да суда оттегі өте аз болады. Ал енді қосмекенділерде, қосмекенділердің жүрегі үш қуысты, жаңа айттық, кіші қан айналым шеңбері пайда болды қосмекенділерде жаңалық. Сонымен бірге бір жүрекше екі жүрекше бір қарыншадан тұрады. Ал жорғалаушылардың жүрегі үш қуысты, тек қана крокодилдің жүрегі төрт қуысты болады. Жұқа ғана жартылай пердемен бөлінген, бірақ сонда да қандар араласпайды, екі қан айналым шеңбері бар. Біз балықтарды, қосмекенділерді, жорғалаушыларды суыққандылар, немесе яғни пой, күле, терімді ағзалар деп айтамыз. Қаны тұрақсыздар. Ал одан кейін құстар, құстардың жүрегі төрт қуысты, толықтай жүрегі сайшамен пердемен бөлінген, білесіздер,
bana жүректің құрылысын өткеніңізді көрсеттім ғой. Жүректің ортасы толықтай пердемен бөлінген, сондықтан қан араласпайды бір-біріне. Жылы қанды болып саналады, олардың дене температурасы тұрақты болады. Сондықтан сүтқоректілер және құстар, гомоитерімді ағзалар, жылы қандыларға жатқызамыз. Енді сүтқоректілердің жүрегі 4 қуысты. Артерия қабырғасының ырғақты тербелісі тамырдың соғуы деп атаймыз. Жалпы әдетте білесіздер, тамыр тұстап жатады. Қай тамыр тұстайды дейтін болсақ, осы артерия тамырын тұстайды. Себебі ода тербеліс қысымы жоғары болады, тербелісі ырғақты тербелісі білінеді. Сол себепті. Қалыпты жағдайда дене сау адамның қан қысым мөлшері 80-де 120 мм болу керек. 80'den түсіп кетпеу керек, онда төмен қан қысым болады. Ал 120'dan асып кетсе, ол жоғары. Ал төмен болуын гипотония деп атаймыз, ал асып кетуін гипертония деп атаймыз. Қан қысымын өлшейтін аспапты тонометр деп атаймыз. Және де айтып кеттік, қан қысымының төмен болуы гипотония, гипо, ал артып кетуі гипер, гипертония болып саналады. Қанның қан тамырлары бойымен қозғалуы вегетативті жүйке жүйесі реттейді. Жаңа айттық, симпатикалық және парасимпатикалық. Яғни оның орталығы сопақша мида орналасқан. Бұл жерде қозғалмай жатыр слайд. Жүрек қан тамырлар жүйесінің аурулары. Ичемиялық аурулар дейді, бұл жүрек қанмен қамтамасыз ете алмауы. Жүректің қанмен қамтамасыз ете алмауы. Жүректің жұмысының нашарлауы. Ал енді инсульт. Мида қан тамырлардың жарылуы, енді кенеттен оның бір себебі және жоғары қан қысымынан болады. Гипотония қан тамырлардың жарылып кетуінен болады. Бұның салдары, яғни сөйлеу, есте сақтау, қозғалу, яғни бір сөзбен айтқанда салданады адам. Өйткені енді мида қан тамырлары жарылды деген сөз, мидың қызметін бұзды деген сөз. Бұның бір себебі жаңағы қан қысымының жоғары болуынан, екінші бір себебі бар, яғни жүйке жасушаларының зақымдануынан болады. Спазм дейді сығылу, жүректің сығылуы. Инфаркт білесіздер, жүрек ұстамасы, бұл енді жүрек бұлшық ет жасушаларының қан бармай қалу салдарынан өлуі. Жүректің бұлшық ет жасушаларының өлуі. Бұның әртүрлі себептер бар, мысалы қан тамырдың жарылуы, және тромб түзілу, тромб деп отырған білесіздер, қан ұйықтардың пайда болуы. Сол себепті қан тамыр жарылады, яғни қан ақпай қалады, қан ұйып қалады. Спазм дейді, және сығылу осы себептерден болады. Белгісі, жалпы инфаркттің белгісі кеуде тұсының қатты ауырады, кеуде тұсы және сол жақ бөлігі көбінесе жансызданады, қол аяғы сол жақ, бірыңғай сол жақ бөлігі өзін әлсіз сезінеді. Артериосклероз, бұл қан тамырлардың холестеринмен бітелуі. Холестерин деп отырамыз май тәрізді заттар, ол қан тамырдың қабырғасын біртіндеп бітеледі. Бұл кейде семіз адамдарда да болады көбінесе. Осы себепті қан өтудің қиындауы. Ал тромбоза, бұл қан тамырлардың қан ұйықтарымен бітелуі, және де айтып кеттік, тромб түзіп қалуы. Тахикардия дейді, енді бұл жүрек нормадан артық жиі соғуы дейді. Бұған себеп көп, соның бірі күйзеліс, ауыр жүрек жүктемесі, немесе уайымдау, осыдан жаңа тахикардия болады адам. Ауа жетіспейді белгісі, ентігеді, әлсізденеді, бас айналады, тәбеті төмен болады. Кейбір адамдар жаңа оттегі жетіспей жатады, тыныстау қиындау болып жатады. Бұның барлығы осы тахикардия. Ал жүрек кемістігі де жүрек қақпақшаларының зақымдалуы. Жүрек кемістіктің түрлері бар, мысалы туа кемістік, немесе жүрек пайда болған кемістіктер бар. Яғни кейбір жаңадан туған балалардың жүрегі жаңағы сайтшаларының тесік болуы, жүрек жақтауларының тесік болуы, тума жүрек деп атаймыз. Енді осындай әртүрлі жағдайлар болады. Жүрек қан тамырларының зиянды заттары никотин және алкоголь.
никотин мен темекинин курамында болот уулуу заттар осы жаңы жүрөк кемистиктеринин немесе жүрөк ооруларынын түрлү тудурууга себепчи болот. Ичимдиктер кан кеткенде көрсөтөтүн алгачкы жардам. Энди кан кетүү артерия эгер денемиздеги артерия зақымдалатын болса, онда көп кан жоголтат адамдын өмүрүнө кауіпті. Өйткөн артерияда кысым кандай болот эле? Өтө жогору болот, э? Көп кан жоголтууга алып келет. Ол энди адамдын өмүрүнө өтө кауіпті. Сол себепті дейді. Артерия зақымдалатын болса, егер мындай жарақаттанған жердің жоғарғы жағын саусақпен қысады екенбіз. Артерияның жоғарғы жағын саусақпен қысып, жарақаттың бетін таза шүпірекпен жауып, үстінен ширатылған матамен қатты қысып таңып қояды екенбіз, немесе байлап орап қояды екенбіз. Түсінікті ғой, жоғарғы жағын. Ал енді вена зақымдалатын болса, керісінше төменгі жағын басамыз. Яғни қанаққан жердің төменгі жағын саусақпен басып қатты таңып сайды екенбіз. Міне осындай бір айырмашылықтар бар. Өйткені вена енді қысымы төмен болғандықтан одан көп қан жоғалта қоймаймыз. Сол себепті енді артерия қанаққанның бір белгісі және қан қызыл түсті қанағатын болса, ол артерия қаны деген сөз. Өйткені ол оттегі қаныққан ғой. Ал аққан қанның түсі күңгірт қызыл түсті болатын болса, ол вена қаны деген сөз. Өйткені ол көмірқышқыл газына қаныққан қан. Жақсы, тақырыбымыз осыған дейін болсын. Сіздерге түсінікті болды деп ойлаймын.